Биыл Астанада 3600 үлескердің мәселесі шешіліп, көптен күткен үйінің кілті табысталмақ. Сондай алдағы 3 жылда 40 мектеп тұрғызу жоспарда бар. 24-нің құрылыс жұмыстары биыл басталады. Бұл жыл сайын кем дегенде 10 білім ордасы салынады деген сөз. Алдағы уақытта елорданың тағы қандай мәселелері шешімін табады. Бүгін Астана әкімі Жеңіс Қасымбек Есіл ауданы тұрғындарымен кездесіп, алаңдатып жүрген сұрақтарына жауап берді. Бұл халық саны жағынан Астананың ең үлкен ауданы Есіл тұрғындарының жаңа әкім Жеңіс Қасымбекпен алғашқы кездесуі. Бұған дейін қала басшысы Байқоңыр, Сарыарқа, Алматы аудандары және бірнеше елді мекендердің тұрғындарымен жолыққан. Кезекті шара аудан әкімі Асылбек Есенбаевтың жиналған азаматтарды аймақтың даму барысымен таныстыруынан басталды. Артынша адамдар кезекпен микрофонды алып, мазалап жүрген сұрақтарын қойды. Үркер жаққа 35-36-45 автобустары жүрет. 45-тің бағытын қала жақтан келгенде біздің үйдің маңына тоқтайтындай өзгертуге болмай ма? Тым болмаса осы үй тұрғындарын тастап кетсе, өйткені аялдама тым алыс. Жақсы, мен үркерге барғанда осы мәселе көтерілген. Біз 300 жаңа қоғамдық көлік сатып алуды жоспарлап отырмыз. Шілде айында 90 автобус жүрген бастайды. Бағыттар санын ұлғайтамыз. 45 автобус біздің бақылауымызда. Қалада бірнеше жылдан бері құрылысы бітпеген тұрғын үйлердің жайы аса өзекті екені белгілі. Жиналған қауымның көбі осы мәселемен келіпті. Бүгінде осы санаттағы 150 көппәтерлі үйлердің 120-сы аяқталып, 12 мың адамға көптен күткен баспананың кілті табысталды. Жыл соңына дейін қалған 30 үйдің құрылысы аяқталмақ. Қазір жалпы үлескерлердің 3-2 бөлігі өз пәтерлеріне қоныстанады. Фемида тұрғын үй кешені сынды құжат мәселесі толық бітпегендері бар. Осы жылы қалған 3600 үлескер үйлеріне көшеді. Астанада жыл сайын 25 мыңнан астам бала мектеп табалдырығын аттайды. Әсіресе Есіл ауданы тұрғындарының саны жылда 30 мыңға көбейіп келе жатқандықтан жаңа мектептер ауадай қажет. Сондықтан алдағы 3 жылда 40 мектеп салу жоспарда бар. Осы жылы 24-нің құрылысы басталды. Әкімдік жыл сайын 10 мектеп салуға қауқар қарымыз жетеді деп отыр. Жоспар іске асса 100 мың бала мектеп орнымен қамтылады. Сымбат Серікқызы, Әліби Жүніс, Амир Ибатов, Атамекен Бизнес.